Сыр бойындағы аймақта ақ күрішке орақ түсті. Ағымдағы жылы 181 мыңнан астам гектарға дән сепкен қызылордалық диқандар арпа, бидай, жоңышқа, мақсар, жүгері мен сұлыны жинап алды. Сонымен қатар 600 мың тоннадай мал азығы дайындалды. Ендігі кезек күріште. Қазіргі таңда облыс көлемінде күріш дақылының суы толық байланып, атыздардың суы қашыртқыға шығарылды. Егіс басындағы қауырт еңбектің арасынан осы өңірдегі тілшіміз Қамбар Бекенов тікелей қосылымға шығуға әзір. Қайырлы күн, Қамбар. Диқан қауым биыл гектарына қанша центнер өнім алудан үмітті? Рахмет, Жамбыл. Сыр еңбеккерлері орташа есеппен әр гектардан 65-55 центнерден өнім алуды межелеп отыр. Негізгі күріш дақыл облыс бойынша 90 мың гектар алқапқа егілді. Мінекей сабағы дәнге толып, ақ күріштің басын көтер алмай тұрғаны мехнатты тірліктің көрінісінде. Өңірде 2000-дай трактор тіркемесімен және комбайн мыңшақты жиын терін жұмыстарын бастауға сақадай сай тұр. Аймақта алғаш болып Қармақшы ауданы Ақтөбе ауылының шаруалары егін жинау науқанына кірісіп кетті. Жер тегістеу, күріш баптаудың озық технологияларын өндіріске енгізудің арқасында шаруашылық өткен жылы әр гектардан 75 центнер өнім алған болатын. 2000 гектарға жуық алқапқа тұқым сепкен егінші қауым ішінара саралап ору, асы арықтан жиектерін ашу жұмыстарын бітіріп, енді жаппай оруға көшті. Егіс даласына қандай күріш сорттары егілді, оның шығымы қалай, осы сұрақтарды біз шаруашылық төрағасынан сұрап білген едік. Сұхбатқа зер салсақ. Янтар лидер және Иран мемлекетінен әкелген Таром Хошеми сорттарын ектік. Қазіргі кезде күріш барлығы бапталып, атыздардан сулар босатылуда. Амандық болса, күзде балапанды күзде сана дейді. Қазақ жақсы көрсеткіштерге қол жеткіземіз дейді. Және бұл осы егінді егуге жақсы техникалар пайдаланды. Италияның Мара лазерлік тегістегіші, және осы күзгі егін жинау науқанына Американың Джон Дир класс техникалары және Макдон жаткілері қолданылбақ. Және қазіргі кезде бүкіл техникалар 100% дайын. Ақтөбе ауылының шаруалары ала жаздай атсыз жағалаған еккен күрішті енді өздері өңдеп сатылымға шығарады. Өйткені бүгін елді мекенде сағатына 5 тонна күріш ақтайтын зауыт ашылып отыр. Оңтүстік кореялық қондырғымен жабдықталған өндіріс орнының жобалық құны 300 миллион теңге шамасында. 15 адам тұрақты жұмысқа орналасып отыр. Ауа райының құбылмалы болуына байланысты биылғы күріш жылдағыдан 7-10 күнге кеш пісті. Дегенмен сыр диқандары қыркүйектің аяғына дейін күріш оруды аяқтап, қазанның басында бастырып болуды жоспарлап отыр. Соңғы 3 жыл қатарынан рекордтық көрсеткішке қол жеткізген сыр еңбеккерлері биыл да қырманды астыққа толтырудан үмітті. Мендегі ақпар осы, Жамбыл. Ендеше сіздерге іске сәт дейміз. Рахмет, Қамбар. Біз болсақ хабарымызды жалғастырайық.